Нұрия, білесің бе, мен мектепте Тәуелсіздік күніне арналған тілек жаттадым. Қандай тілек? Уай, еркіндік, қош келдің! Өзегімді өртке ораған қоғамда өз үйіме өзім өгей болам ба? Алшаң басып жүре алмаса алты алаш азаттығым, қадірім де жоқ онда. Саған жету қиынырақ қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой маған, саған, оған да. Ақын Қалқаман Сарин бір өлең жолдарында мағынасы тереңірек жазылған. Әр ұрпақ ұлт алдында жауапкершілікті сақтау керек. Ол біздің еліміз тәуелсіздік болу үшін қаншалықты күрескен, оны барлығы тарихта жазылған. Біздің әр күн сайын тарихымызға мың мәрте тағзым. Біздің егеменді еліміз жарқын келешегі болу үшін азат, саналы қоғам ірге табыстарын бекіте аламыз. Баршаңыздан осынау ұлы мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Зере, сен өте керемет айттың. Назарына рахмет.